Так, получается, бір менен бесінші есеп аралықтары бізде диаграммаға байланысты болатын. Бірінші есептің жауабы А болатын. Яғни Адиляның екінші айда шығындары көп болатын. Екінші есептің жауабы С, үшінші есептің жауабы Б болатын. Төртінші есептің жауабы С болады. И бесінші есептің жауабы Б болатын еді. Енді алтыншы есепке келетін болсақ, 6-ны 4-ке бөлсек бізде 2,1 сан шығады. Мысалға 7-ні 6-ға бөлсек 1 деген сан шығады. Сонда бізде 2 көп болатын еді. Жауап А болатын еді. Жетінші есеп. 6 мен 4-дің айырмасының екінші дәрежесі, яғни 6-тан 4 азайтсақ, 6-тан 4 азайтсақ бізде 2 болады. Сол 2 деген санның екінші дәрежесі бізде 4 болатын еді. Ал Б қатарында 6 мен 4-дің екінші дәрежелерінің айырмасын сұрап жүр. Яғни 6-ның екінші дәрежесі азайтасың 4-дің екінші дәрежесі. Сонда 6-ның екінші дәрежесі бізде 36, 36-тан 16 азайту керек болатынбыз. Сонда 20 болады. Сонда 24-тен көп жауап болатын еді. Б қатары үлкен. 8-ші есеп. Мұнда бұның 140% жақшаның сыртында ішінде тұрды. Бұның 140%-ін қалай жазуға болады? Ондық бөлшек ретінде 1,4 болады деп жазуға болады. 1,4 Б қосқан кезде бізде мында 1 жасырын тұр ғой. 1-ге 1,4 қосқанда 2,4 болатын еді. 2,4 Б. 2,4 Б көп па? 1,4 Б көп па? Әрине 1,4 Б көп. Жауап А болатын еді. 9-ші есеп. 3х қосылған 4, 4х азайтылған 2. Ешқандай бізде условие берілмеген, сондықтан жауап Д болатын еді. Белгісіз x-ның орнында 0 ма, x-ның орнында минус сан ба, оң сан ба, бізде ақпарат жеткіліксіз бұл есепті шығару үшін. 10-шы есеп. Радиусы 5 см болатын шеңбердің ауданы. Яғни шеңбердің аудан формуласы πr квадрат. πr квадрат. Сонда біз π көбейтесін радиус 5 деп тұр ғой. 5-тің квадраты 25 болатын еді. Ал Б қатарында қыры 5 см болатын куб бетінің ауданы дейді. Формуласы 6а квадрат. 6а квадрат. Яғни біз 6-ны көбейтеміз 5-тің квадраты, яғни 25-ке. Қайсы көп? 3,4 көбейтілген 25 ба? 6 көбейтілген 25 бе? Әрине 6 көбейтілген 25 көп. Жауап Б болатын еді. 11-ші есеп. 0,105-ті 100-ге бөлу керекпіз. Яғни үтір алға қарай жылжиды да. Сонда біреу, екеу. Үтір мұнда тұратын еді. 0,0005 болатын еді. 0,05 деген жауап болатын еді. Мұнда үтіріміз алға жылжиды. Біреу, екеу. Мына жақта тұратын еді. Сонда 0,105 болатын еді жауап. Сонда Б қатары үлкен болатын еді. Келесі судың салмағы 4 кг дейді. Алтынның салмағы 4 кг дейді. Яғни килограмдар бірдей болып тұр. С болады жауап. 13-ші есеп. Жазылып тұр. Y-іміз натурал сан, X-іміз натурал сан деп. И беріп тұр Y-дің и X-дің теңдеулері беріп тұр екен бізде. Біз білеміз натурал сан деп бірден басталып кете беретін оң таңбалы саналатын сан екенін. Сондықтан мысалға y-дің орнына 1 деп тұрсаш, сонда 3 қосасың 5, 8, 8-ті 3-ке көбейтсең 24 болады мысалға да. Ал x-ның орнына мысалға 1 емес басқа 10 десекші 70 болады. 70-тен 3-ті азайтсаң 67 болады. 67-ні 2-ге көбейтсем бізде 134 болатын еді. Мысалға Б қатары көп болатын еді. Бірақ біз мысалға y-дің орнына 10 деп қойсақшы мысалға да, 10, 3-ті 10-ға көбейтсек 30, 30-ті 5-ке қосақ 35, 35-ті 3-ке көбейтсек 105 болатын еді. 105. Ал x-ның орнына мысалға бұл жерде 1 деп қойсақшы 7 болады. Мысалға 7-тен 3-ті азайтсақ 4 болады. 4-ті 2-ге көбейтсек бізде 8 болатын еді. Мысалға бізде x пен y-дің мәндері өзгеріп тұр. Сондықтан бізде жауап Д болатын еді. 14-ші есеп. 250-дің 30%-ін табу үшін біз 250-ді 100-тен 30-ға көбейтетін едік та. 100-тен 30-ға көбейтетін едік. Бұл есепті шығару үшін біз қысқартамыз. 30 пен 100-ді бір нөлден алып кететін едік сонда да. Онда 3 сосын мына 0-нен 0 кететін еді. 25-ті 3-ке көбейтсек бізде 75 болатын еді. Сонда 250-дің 30%-ы 75-ке тең болатын еді. Ал қараңдар, санның 30%-ы 82-ге тең дейді. Яғни белгілі бір санның 30%-ы бізде 82-ге тең болып тұр. X-ті табу үшін 82-ні 0,3-ке бөлетін едік. 0,3-ке бөлетін едік. Сонда бізде 82-ні 0,3-ке бөлген кезде 273 3-ке тебелетін еді. Мына жауап Б болатын еді. 273 намного көп 75-тен. Келесі 15-ші есеп. 4-тің 4 дәрежесі көп па, 5-тің 3 дәрежесі көп па? 4-тің 4 дәрежесі, ол деген 4-тің 2 дәрежесі 16 болады. 16-ны 16-ға көбейтсек 256 болатын еді. Яғни 4-тің 4 дәрежесі 4-тің 2 дәрежесі көбейтілген 4-тің 2 дәрежесі емес па? 4-тің 2 дәрежесі 16-ға тең. 16-ны 16-ға көбейтсең 256. Ал 5-тің 3 дәрежесі 5 көбейтесің 3, 5 көбейтесің 5, 5-ті 3 рет көбейтеміз, яғни 125 болатын еді. Сонда жауап бізде А жауабы қатары көп болатын еді. 3-ке бөлінетін бір таңбалы сандардың қосындысы. 3-ке бөлінетін ол қандай болуы мүмкін? 3 болады, 6 болады, 9 болады еді. Так, 2-ге бөлінетін бір таңбалы сандардың қосындысы. 2 болады, 4 болады, 6 болады, 8 болады. Болды да. И біз білеміз, бәрін қосқан кезде вроде бы Б бағаны көп болады да. Мына жақта 3-ін қосқанда бізде 17 шығатын еді. Онда бәрін қосқанда бізде 20 шығатын еді. Онда Б қатары көп болады. 17-ші есеп. Санды оның 3-тен 2 бөлігіне арттырғанда 90 шықты. Бұл есепті қалай шығаратын едік біз? Санды оның 3-тен 2 бөлігіне арттырғанда басында 1 болды. И оны 3-тен 2-ге арттырды. 1-ге 3-тен 2 қосқанда 1-ді қалай жазуға болады? 3-ті 3-ке бөлді. 3-ті 3-ке бөлгенде 1 болады ғой. Қосамын 3-тен 2-ге. Сонда 3-тен 5 болады. Қараңдар, санды 3-тен 5-ке арттырғанда 90 болады. 90-ды 3-тен 5-ке бөлгенде 90-ды 3-тен 5-ке бөлгенде біз осылай жазамыз. 90-ды кейін 90 көбейтілген 5-тен 3 деп жазамыз. 90-ды 3-ке көбейтіп 5-ке бөлген кезде бізде 54 шығатын еді жауап.
Сонда 54 болады. Бұл жерде А қатарында, Б қатарында 55. Сонда Б болатын жауап. 18-ші есеп. Жазыңқы бұрыш 3, 5, 1 қатынасында 3 бөлікке бөлінді. Мөлшері бойынша орташа бұрыш өлшемін анықтаңдар дейді. Жазыңқы бұрышты нешеге тең екенін білу керекпіз. Ол үшін жазыңқы бұрыш 180-ге тең, яғни 3х қосасын 5х қосасын х 180-ге тең деймін. 180-ге тең деймін. 3 қосасын 5 қосасын 1 бізде 9х болады. 9х 180-ге тең болады. Х-ымыз біздің 180 бөлінген 9 20-ға тең болатын еді. Сонда айтады орташа бұрышта дейді. Бұл жерде 3, 5, 1 деген ішінде орташасы 3 қой. 3 ортасында тұрған сан болады. Яғни 5 пен 1-дің арасындағы орташа саны 3 болады. Яғни 3х-ті табу керекпіз. 3х-ымыз сонда 3 көбейтесің 20 60 градус болады. Сонда А қатарында 60 градус болады. 60 градусқа тең болады. Ал Б қатары тік бұрыштың 5-тен 1 дейді. Тік бұрыш 90 градус екенін білеміз. 90-ды 5-тен 1-ге көбейтсек, бізде жауап 18 болатын еді. 18 градус и 60 градус көп болатын еді. 18 градустан. 19-ші есеп. 2 ойы 84 пен 112-ді біз логически ойлаймыз да, есептемейміз. Ең кіші ортақ еселік 84 пен 112-ні логически ойласақ, 2 ойысы 112-ден көп сан шығады ғой. 112-ден көп сан шығады. 84 пен 112-нің 2 ойысы 112-ден көп сан. Енді ең үлкен ортақ бөлгіш 256 менен 56 мың. Ең үлкен ортақ бөлгіш ол максимум екеуінің ішінен 56 бола алады. Максимум 56 деген сан бола алады. Ал мында минимум 112 деген сан бола алады. И ойлаймыз, мында максимум 56 сан бола алады, мында минимум 112 деген сан бола алады. Яғни автоматически жауап А болатын еді. Так, 20-ші есеп. 60 баланың 35-і киноға барды, ал қалғандары коньки тебуге барды. Балалардың қандай бөлігі коньки тебуге барды деген сұрақ. 60 баланың 35-і киноға баратын болса, 25-і қалған киноға бармады да. Сол киноға бармады, яғни 25-і киноға бармады. 25 киноға бармады. И қалғанның қандай бөлігі дейді. Яғни 60-тан 25 бөлшек болады, қысқартсақ, 5-ке қысқартсақ, бізде 12-де 5 болады. 12-ден 5 деген бөлшек шығады. Осындай бөлігі коньки тебуге барды, получается. Коньки тебуге барды. Енді жарысқа қатысқан 200 спортшының 5-тен 3 бөлігі келесі кезеңге өтті. Спортшылардың қандай бөлігі өткен жоқ? Қандай бөлікте өткен жоқ болса, 5-тен 3-і өтсе, өтпеген табу үшін 1-ден 5-тен 3-ті азайтамыз ғой. 5-тен 2 бөлігі өткен жоқ. 5-тен 2 бөлігі өткен жоқ. Қараймыз енді 5-тен 2 бөлігін табу керекпіз. Яғни 200-ді 5-тен 2-ге көбейтеміз, да? Сонда бізде 2-ні 200-ге көбейтсек 400 болады. 400-ді 5-ке бөлетін болсақ 80 болатын еді. 80 спортшы. Ал 60-ты енді 60-ты бұл жерде 12-ден 5-ке көбейтеміз табу үшін. Қысқартамыз. 1 болады, 25 болады. 25 болады. Ой, 25 емес. 5 болады, и мында жауабымыз 25 болатын еді. Сонда бізде Б жауабы Б қатары дұрыс болатын еді. Яғни 80 25-тен көп. Келесі 21-ші есеп. Минус 96-ның 13-ші дәрежесі көп па, 23-тің 5-ші дәрежесі көп па. Яғни біз есептемей логически ойланамыз. Мұнда минус теріс санның 13-ші дәрежесі дейді. Дәрежеге қараймыз. 13 деген тақ сан болғасын, бізде ответі минус теріс таңбалы сан шығатын еді. Теріс таңбалы сан шығады. Ал 23-тің 5-ші дәрежесі ол оң таңбалы сан шығатын еді. Сонда оң таңбалы сан автоматически көп болатын еді, теріс таңбалы саннан. Ешқалай есептемей, осылай тез табуға болатын еді. Келесі 22-ші есеп. 3-ның n дәрежесі көп па, n-ның 3-ші дәрежесі көп па. Бұл есепті де тоже ойланамыз да. n-ның орнына мысалға 0 қояйық. 3-тің 0-ші дәрежесі ол 1-ге тең, ал 0-дің 3-ші дәрежесі 0-ге тең болатын еді. Яғни бұл жерде А қатары көп болатын еді. n-ның орнына 1 тұрсыншы. 3-тің 1-ші дәрежесі 3 болсын, ал 1-дің 3 дәрежесі 1 болады. А қатары көп болып тұр қайтадан. Мысалға n орнына 2 тұрсын енді. 3-тің 2-ші дәрежесі бізде 9-ға тең болатын еді, ал 2-ның 3-ші дәрежесі бізде 8-ге тең болатын еді. Яғни дұрыс болып тұр. Енді n орнына қайтадан 3 тұрсын. 3-тің 3 дәрежесі бізде 3-ті 3 өзіне көбейтсек 27 болатын еді. 27. Ал мысалға n 3 болсын. N 3 қайттан 3-тің 3 дәрежесі тоже 27-ге тең болып қалатын. Қараңдар, А қатары көп болып тұр. Бірінші жағдайда А қатары көп болып тұр. Екінші жағдайда да А қатары көп болып тұр. Үшінші жағдайда да А қатары көп болып тұр. Бірақ төртінші жағдайда 3-тің 3-ші дәрежесі және де 3-тің 3-ші дәрежесі бірдей болып қалып тұр. Сондықтан жауапты болатын еді. Бірдей болып қалған үшін 22-ші есептің жауабы. 23-ші есепті есептегенде барлығын Б деген жауап дұрыс болатын. 24-ші есеп. Бұрыс бөлшекте қайсысы артық, яғни қайсы көп, алым ма, бөлім ма? Бұрыс бөлшек ретінде мысалға келтірейік 3-тен 5-ті мысалға, немесе 3-тен 7 деген сандар. Байқаймыз, алымы әрқашанда үлкен болып тұр бөлімнен қарағанда, сондықтан жауап Б болатын еді 24-ші есепте де. Натурал сандардың саны, яғни натурал сан 8 жатады, 5 жатады, 12 жатады, 4 жатады, 0 жатпайды натурал санға. Бүтін сандардың саны, бүтін санға 0 жатады, 5 жатады, 6 жатады, 7 жатады, 8 жатады. Сонда жауабымыз біздің Б болатын еді. Мұнда 5 сан, мұнда 4 сан. Санның 7-тен 4 бөлігі 42-ге тең дейді. Бұл есепті шығару үшін біз 42-ні 7-тен 4-ке бөлетін едік. 7-тен 4-ке, себебі санның дейді. X санның 7-тен 4 бөлігі 42-ге тең келіп тұр. Сондықтан мен бөлдім. 42 көбейтесің 4-тен 7 дейік. Бұл деген примерно алып қарауға болады да. Мысалға 3-тің 3 дәрежесі ол 27 болады. Мысалға 42 мен 4
есептегенде былай есептейміз да, 4 мысалы 42-ні 40 деп алып жіберуге болады да, қысқартуға оңай болу үшін. 4 пен 40 қысқарылады, 1 болады, мысалға мында 10 болады. Ответ 70-тей болатын еді, приблизительно 70, ал Б қатары 27 болады. Яғни 70 деген сан көп болатын еді. 27-ден қарағанда. 27-ші есеп x-ның орнына қандай сан тұрады? X-ның орнына 2-ден 7-ні азайтқан кезде x-ның орнына -5 тұратын еді. -5 болатын еді. -5 болатын еді. Ал y мында 10-ға тең болатын еді. Сонда автоматически жауап Б болатын еді. Келесі 29-ші есеп. Екі санның өзара кері санын табыңыз. Яғни 2-нің керісі 2-ден 1. 2-ден 1 көп па, 4-тен 3 көп па? 4-тен 3 көп па? 2-ден 1 деген пайыз ретінде жазып алайықшы. Бір заттың жартысы ғой, 50%. 50%. Ал 4-тен 3 ол 75%. 0,75, 4-тен 3 деген 75%. Яғни 75% автоматически көп жауап болатын еді. 29-ші есеп. Бұл Гаусспен шығарасыңдар. Осыны шығарғанда 2500 болатын еді. Жауап 2500. Ал бұл просто қоса салу 2501 болатын еді. Сонда Б жауап болатын еді. Так, 30-ші есеп модуль. То есть -3-тен 1 азайтылған -5-тен 4 болатын еді. 8-ден 1 -3,3-тен 2 болатын еді. Азайтқан кезде. Сонда бұл есепті шығарып қарайық. -3-тен 1 азайтылған -5-тен 4. Ортақ бөлімі 3 пенен 5-тің 15 білеміз. 15 білеміз, минус деп қоямыз. 15. 15-ті 3-ке бөлсек 5 болады, 15-ті 5-ке бөлсек 3 болады. Сонда -5 -12 болады. Сонда жауап -17-тен 15-тен 17 болатын еді. Яғни модульдің ішінде. Сонда модульден шығарғанда 15-тен 17 болатын еді жауап. 15-тен 17. Енді 8-ден 1 азайтылған 3,3-тен 2 дейік. 3,3-тен 2. Бұрыс бөлшекке айналдырып алайық. 8-ден 1 азайтасың. 3-ті 3-ке көбейтесің 9, 9-ға 2-ні қоссаң 11 болады. Ортақ бөлімі 8 пен 3-тің 24 болады. 24 бұл жерде 3 болады. Бұл жерде 8 болады. 3-тен 88 азайтамыз. 3-тен 88 азайтамыз. Сонда жауап минус 24-тен 85 болатын еді. И модульде тұр ғой, модульде тұр. Сонда жауап 24-те 85 болатын еді. И қараймыз, 17-те 15-ке бөлгенде 1 бүтін деген сан шығатын еді да. Ал 85-те 24-ке бөлгенде 3 бүтін деген сан шығады. Сонда 3 бүтін деген сан көп болатын еді, 1 бүтін деген саннан. 31-ші есеп. 110-нан болатын алтық ярдың салмағы, яғни 110-ды 6-ға көбейтсек 660 болады. 660 грамм. 80 граммнан болатын жеті қызанақтың салмағы, 80-ді 7-ге көбейтсек 560 грамм болады. Яғни 560 грамм көп па, 600 грамм көп па? 600 грамм көп. Жауап А болатын еді. 32-ші есеп. 140 мм көп па, 0,3 дециметр көп па? Ол үшін миллиметрге айналдырамыз. 0,33 дециметр ол 130 мм болады. 130 мм. Миллиметр 100-ге көбейтеміз. Сондықтан жауабымыз біздің А болатын еді. 33-ші есеп. 15 метр таяқты 5 бірдей кішкентай таяқтарға бөлді. Неше рет таяқты кесу керек еді? Ол үшін бөлеміз. 15-ті 5-ке бөлеміз. Жауап 3 болатын еді. Бірінші мен соңғы бағандардың арақашықтығы 75 метр. Егер бағандардың арасы 25 метр болса, бағандардың санын табыңыз. Бұл жерде 75-ті 25-ке бөлеміз. 3. Жауап С болатын еді. 34-ші есеп. 0,133 бөлінген 12 қосылған 2. 6 бөлінген 48 қосылған 2. Бұл есепті шығару үшін плюс 2 деп тұрып алып тастай аламыз. Қарамаймыз да. 6 бөлінген 48 көп па, 0,3 бөлінген 12 көп па? Байқаймыз. 4 есе үлкен екен Б қатарындағы бөлім. Сол үшін 4 бөлінген 4-ке көбейте салуға бола ма? 4-ті 12-ке көбейтсең 48 ғой. 4-ті 4-ке бөлсең 1 ештеңе өзгермеді. Біз, получается, 4-ті 4-ке бөліп 1 деп жазамыз. Ештеңе өзгермеді. 4-ті 12-ке көбейтсек 48 болады. 4-ті 0,3-ке көбейтсек 1,2 болады. Сонда қараймыз. Алымдары бірдей 48 болып тұр. 1,2 көп па, 6 көп па? 6 көп. Сондықтан жауап Б болатын еді. 35-ші есеп. 9-ды 9-дан 1-ді 28-ге көбейтеміз. Б қатары оңай болып тұр, сол үшін Б қатарын шешіп алайық бірінші. 28-ді 9-ға бөлетін болсақ 3,9-дан 1 болады. 9-ды 3-ке көбейтсең 27, 27-ге 1-ді қос 1 болады. Сонда 3,9-дан 1 болатын еді. 35-ші есеп. 35-ші есепті шығару үшін астан бастаймыз да. 3-ті 5-тен 4-тен азайтамыз. 3-ті қалай жазып алуға болады? 3-ті 15 бөлінген 5 деп жазып алуға болады. 15-ті 5-ке бөлсек 3 болады. Азайтылған 5-те 4. Сонда бізде жауап 5-те 11 болады. Кейін 8 азайтылған 11 бөлінген 5-тен 11 болады. Яғни 8 азайтылған 11 тұрады. Бөлімінде мұнда 5-тен 11 болады. Егер де 11-ді 5-тен 11-ге бөлетін болсақ 5 болады. Сонда 8 азайтылған 5 тең болады 3 болады. А қатарында жауап 3 болады. 3 көп па? 3,9-дан 1 көп па? Әрине 3,9-дан 1 көп. Жауап Б болатын еді. 36-ші есеп. Бұл есепті шығару үшін сан оңай жолы да. Дөңгелектейміз. 3-ті 30-ға көбейт. 3-ті 30-ға көбейтсем 90 болады. Мысалға да. Мысалға 18, 20, 20-ны 5-ке көбейте сал. 18 деген сан 20-ға жақын ғой, сол үшін 20 деп алсалуға болады. 4,5 5-ке жақын. Сондықтан 5 деп алсалуға болады. 20-ны 5-ке көбейтсем, мысалға 100 болады. Сонда 190-дан көп жауап Б болатын еді. Осылай дөңгелектер арқылы бағандап көбейтпей, дында істемей, осылай логический орын салуға болады. 37-ші есеп. Бірінші құбыр барлық бассейн 2 сағатта толтырады. Екінші құбыр барлық бассейнді толтыру үшін 2 есе артық уақыт жұмсайды. Өнімділігі, яғни біз жылдамдығын табу керекпіз да. Өнімділігін табу үшін. Яғни жауап А болатын еді бұл жерде. Егер 2 есе уақыт көп жұмсаса, логично да, жылдамдық аз болады. Яғни жылдамдық аз болса, напоры судың уақыт көп кетеді. Сондықтан оның өнімділігі аз болады. 38-ші есеп. Бұл есепті шығару үшін біз не істейміз? Мысалға 6 менен 6-ны алып тастаймыз. Плюс 6 мен минус 6-ны алып тастадық. -5 пенен
3 плюс 2-ні алып тастадық. 3-ке 2-ні қоссам 5, минус 5 пен 5 жойылып кетті. Сонда b қатарында минус 4 қалады. b қатары енді. Так, мынау кішкентай сан шығады, 0-ден 1-ге жетпейтін, және де минус 2 плюс 4 дейді. Минус 2-ге плюс 4 қосқанда бізде 2 деген жауап шығады. Яғни 10 таңбалы сан көп па, или минус 4 деген сан көп? Әрине, 10 таңбалы сан көп. Бұл тек осылай белгілей саласыңдар тез. 10-нан 30-ға дейінгі 3-ге бөлінетін сандардың жиыны, яғни 10-нан 30-ға дейінгі 3-ге бөлінетін сандар жиыны. Жаза салуымызға болады, мысалға 12, 18, мысалға 15, 21, 24, 27 деп та, 30. Ал 25-тен 50-ге дейінгі 5-ке бөлінетін сандар. 25, ол, так, 30, 35, 35, 40, 45, 45, 50. Сосын тез жазып тастағаннан соң санайсыңдар нешеу екен. Мұнда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мұнда. 7. А мұнда 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, яғни жауап бізде А болатын еді. А қатарындағы жиын 7, Б қатарында жиын 6. Сонда А қатары тұр. Так, келесі. А қатары минус 23 плюс 18 дейді. Минус 5 болады. Минус 5 жақша ішінде минус 1-ге көбейтіледі, мысалға. Минус 1 көбейтілген минус 5 5 болады. 5-ті 3-ке көбейтсең 15 болатын еді. 15. Енді бұл есеп шығару үшін минус 5, минус 5, минус 5-ті біз 3,6 дейді. 3,6-ны 36 азайтқан бөлінген 10 деп жаза салуымызға болады ғой. Жаза салуымызға болады. 5 пенен 10 қысқарады, минус пен минус плюс болып кетеді. Яғни 1 болады, 2 болады. 2 бола салады. 36-ны 2-ге бөлетін болсақ 18 болады. Сонда b қатары болатын еді. 18 көп. 600 секунд болса, 3 сағатта, соответственно, 3-ті 3600-ге көбейтіп, 1800 секунд бар деп жазып аламыз. 10800, точнее 10800 секунд. Сонда 10800 көп болатын еді 10200-ден қарағанда. Жақтары 15 см және 8 см болатын тіктік бұрыштың аудан жартысын тап дейді. Ауданды табу үшін біз білеміз, ұзындығымен енін көбейтеміз. Ұзындығы бізде 15 болады, ені 8 болады. Сондықтан 15-ті біз 8-ге көбейтеміз. 15-ті 8-ге көбейтсек, бізде жауап 120 болатын еді. И ауданның жартысын сұрап тұр. 120-ны 2-ге бөлетін болсақ, ауданымыз 60-қа тең болып тұр. b қатарында аудан, дөңгелектің ауданын сұрап тұр. Аудан πr квадрат білеміз, да? πr квадрат. Сонда π дегеніміз 3,14-ті біз r квадрат дейді 16. 16-ға көбейту керекпіз. Яғни 4-тің квадраты, 4-ті 4-ге көбейтсең 16. И айтып тұр, ауданның ширегі дейді. Қараңдар, 3,16-ға көбейтсең, мысалға 3-ті 20-ға көбейтейік та. 3-ті 20-ға көбейтейік. Үлкен дәрежеде дөңгелек десек та, мысалға 3-ті 20-ға көбейтейік, мысалға 60 болатын еді ғой. Бірақ бізде ширекті сұрап тұр. Ширек деген бір заттың 4-тен 1 бөлігі. 60-ты 4-ге бөлсек, мысалға бізде примерно дөңгелек десек 60, примерно жауабымыз примерно 60-ты 4-ге бөлсек, бізде жауап 15 болатын еді. Мысалға примерно 15 болатын еді. Ауданның ширегін сұрасақ, сонда жауабымыз біздің А қатары көп болатын еді. Намного 60 көп қой 15-тен қарағанда. Сол үшін жауап А болатын еді. Так, 2/3-тен 1 x көп па, x плюс 2 көп па? Бөлшек ретінде жаза алайық. 3-тен 7 x көп па, x қосылған 2 көп па? И біз білеміз, что x 0-ге тең емес. X 0-ге тең емес. Давайте есептеп қарайық бұл есепті. Мысалға x-ның орнына 3 тұрсын. X-іміз 3-ге тең болсын. Сонда А қатарында егер x-ның орнына 3 қойсақ, 7 болатын еді. 3-тен 7 3-ге көбейтіліп, 3 пен 3 қысқарып 7 болатын еді. Ал b қатарында 3-ке 2-ні қоссақ 5 болатын еді. Ал егер де x-ның орнына мысалға минус 3 болса, қалай өзгеретін еді? Минус 3 болған кезде. Сонда жауап мұнда бірінші жағдайда А қатары көп болатын еді ғой, а екінші жағдайда минус, қазір қарайық, минус 7 болады мысалға мұнда. 3-тен 7-ні минус 3-ке көбейткенде минус 7 болады. Ал мұнда минус 3-ке 2-ні қоссақ минус 1 болатын еді. Сонда b қатары көп болып қалатын еді. Сонда жауап та болатын еді. Қараңдар, разный сандар үшін разный значение болып тұр. Первое, 3 қойсақ А қатары көп болып тұр, минус 3 қойсақ b қатары көп болып тұр. Сол үшін жауап та болатын еді. 44-ші есеп, ауа температурасы 15 градус, b қатарында 17 градус жылы дейді. Екеуі де 10 таңбалы сан, сондықтан жауап b болатын еді. 17 деген 15-тен көп. 45-ші есеп, мыңдық үлеске тең дөңгелектеңіз. Яғни мыңдық үлес деген осы. Сонда бұл санды біз қалай жазуға болады? Қазір қарайық, жүздік үлеске дейін дөңгелектеңдер дейді. Жүздік үлеске дейін. Мұны қараймыз. Так, 5,6 деп жазуға болады. И 589. Оны 5,600 деп жазуға болады ғой да. 589-ды дөңгелектесек 600 болады. Сонда екеуі с болатын еді. Мына 0 есептемесек те болады. Сонда 5,6 мен 5,6 бір-біріне тең болып тұр. Жауап с болады. 46-шы есеп. Екі ойы x пен y көп па, ең үлкен ортақ бөлгіш x пен y көп па? Егер де x пен y бір-біріне тең болмаса, яғни ойланайық та. Мысалға 4 пен 8 болсын да, x пен y 4 пен 8 болсын. Екі ойы әрқашанда 8 болатын еді, 4 пен 8 үшін, а ең үлкен ортақ бөлгіші 4 болатын еді. Сонда әрқашанда ең кіші ортақ еселік көп болады, ең үлкен ортақ бөлгіштен. Сонда жауап А болатын еді. Әрқашанда ең кіші ортақ еселік көп болады, ең үлкен ортақ бөлгіштен. 6-тан 5-тің 5-тен 2 бөлігі табу үшін 6-тан 5-ті 5-тен 2-ге көбейтеміз. 5-тен 2-ге көбейтеміз. 5 пен 5 қысқарады, 1 болады. 2 менен 6 қысқарады, 1 болады, 3 болады. Сонда 3-тен 1 болатын еді. 47-ші есептің А қатары 3-тен 1 болатын еді. Айтады, санның 3-тен 2 бөлігі 8-тен 2-ге тең. Сол санды табу үшін 9-дан 2-ні 3-тен 2-ге бөлемін. Так, бөлу деп тұр, ол кезде көбейтемін қарама-қарсы санына. 2-ден 3-ке көбейтемін. Сонда қысқартамын. 3-ті 3-ке бөлсем 1, 9-ды 3-ке бөлсем 3, 3-тен 1 болады. Мына 3-тен 1 мен 3-тен 1 тең, жауап с болатын еді. 48-ші есеп. 9-дан 1 километр көп па, 335 метр көп па? Ол үшін километрді метрге айналдыру керекпіз. 1 километрде жазып алыңдар. 1000 метр бар. 1000 метр бар. Сонда 9-дан 1 километрде 9-дан 1-ді 1000-ға көбейтеміз. Сонда былай жазуға болады ғой. 1000 бөлінген 9. 1000-ды 9-ға бөлейік. Примерно қараңдар да, 1000-ды 900 деп алайықшы. Примерно.
примерно 900-ға бөлсең, примерно ответ 101 сан болатын еді, по сути. 9-дан 1 километр ол примерно 100 пен 1 арасындағы сан. Сонда 101 сан көп па, 335 деген сан көп па? Конечно, көп болады. 335 деген сан көп болады. Осылай логически ештеңе есептемей, бөлмей қолдана салуға болады. 49-шы есеп. 18 санның барлық натурал бөлінгіштерінің қосындысы, 21 санның барлық натурал бөлінгіштерінің қосындысы. Так, бөлінгіштер деген не? Қандай сандар? 21-ге. Қандай натурал сандар? 21-ге бөлінеді. Яғни 3 болады, 21 3-ге бөлінеді, 21 7-ге бөлінеді, 21 неге бөлінеді? 21 21-дің өзіне бөлінеді. Да? Да. 18-ге барлық натурал бөлінгіштердің қосындысы, яғни 2 бөлінеді, 3 бөлінеді, 6 бөлінеді, 9 бөлінеді, 18 бөлінеді. И болды. И ойланайық та, мысалға, қайсы көп болады? А көп болады ғой. Осы сандардың қосындысы, осы сандардың қосындысынан көп, А қатары көп болады. 50-ші есеп. X пен Y-ті табу керекпіз. Қарайық, 86 мен 174-тің айырмасы 88 болып тұр. 88, 42 мен 86-ның айырмасы 44 болып тұр. Байқап отырып, 2 есе өсіп жатырғанда 88 болды, 44 болды. Соответственно, X пен 42-ның айырмасы 22 болу керек та. Сонда 42-ден 22-ні азайтсақ, 22-ні азайтсақ 20 болады да. X-іміз 20-ға болатын еді. Сонда мысалға 88 болды, 44 болды, 22 болды, 11 болды. Яғни 9-ға 11-ді қоссақ 20 болады, дұрыс шығардық. Сонда бұл жерде 20-ға тең болатын еді. Неге? 9 болады, 9 20 болады, сосын 42 болады, 86 болады, 174 болады. Дұрыс орындалып тұр. Енді Y-ге байланысты қарайық. Так, 24 пен 31 арасы 7 болып тұр. Айырмасы 3 пен 10-ның арасы айырмасы тоже 7 болып тұр. Байқап отырып, яғни 7-ге өзгеріп тұр. 7-ге өзгеріп тұр. 10-ға 7 қоссақ 17 болады да. 10-ға 7 қоссақ 17, 17-ге 7-ні қоссақ 24, яғни б қатарында 17 болатын еді. Сонда жауап А дұрыс. А қатары дұрыс болатын еді. 51-ші есеп. Лаура велосипедін 65 километрді 3 сағаттан өтті, жылдамдығын табу керек. Яғни біз 65-ті 3-ке бөлу керекпіз. 65-ті 3-ке бөлу керекпіз. Примерно 2 болады. 2, 5, 5-ті 3-ке бөлсек, примерно 23 дей салайық. Примерно 22 точнее. 22 дей салайық. 66-ны 3-ке бөлді дей салайық. Примерно 22. Енді так 110-ды 6-ға бөлу керекпіз. 110-ды 6-ға бөлу керекпіз. 110-ды 6-ға бөлу керекпіз. Ол десе бізде 18 бүтір бірдеме сан шығады. Сонда жауап А көп болатын еді. А қатар көп болатын еді. Екіншісі, елу екінші есеп 21-дің 34-ге көбейткен көп па, немесе бұл өрнек көп па? Біз есептеп отырмаймыз, логически ойланамыз да. Общий санды жақшаның сыртына шығаруға болады ғой. 21 көбейтесің 3 қосылған 32 деп жазуға болады. Яғни қараңдар, 21-ді 3-ке көбейтесің, қосасың, 21-ді 32-ге көбейтесің. Ештеңе өзгермеді. Сонда 21-ді біз 35 деген санға көбейтеміз. Қайсы көп? 21 көбейтілген 34 көп па, 21 көбейтілген 35 көп па? Әрине 21 көбейтілген 35 көп, яғни жауап Б болады. 53-ші есеп. Біз білеміз, егер де алымдары бірдей болса, салыстырған кезде қайсы бөлшектің бөлімі үлкен, сол кіші болады. Яғни қосайық, 4, 6, 8-дің қосындысы 2, 3, 5 деген сандардың қосындысынан көп қой, онда жауап А болады. Қайтадан, егер де алымдары бірдей болса, бөлімі үлкен бөлшек кіші болады, ал бөлімі кіші бөлшек әрқашанда үлкен болады. Яғни 2 қосылған 3 қосылған 5 деген сандарды қосайық та, мысалға, бөлімдері кіші болып тұр, 4 қосылған 6 қосылған 8, сонда бөлшек көп болады, үлкен болады. 54-ші есеп. Егер 23Z 3 таңбалы 6-ға бөлінетін сан Z-ны табу керекпіз. Егер 1Y5 3 таңбалы 15-ге бөлінетін сан Y табу керекпіз. Қараңдар, сан 9-ға бөліну үшін сандардың қосындысы 9-ға бөліну керек. Яғни X 2 қосылған 3 5 болады, 5-ге 4 қоссаң 9 болады. Яғни Z 4-ке тең. Түсінікті болады. 2-ге 3 қоссаң 5, 5-ге 4 қоссаң 9. 4 болады замыз. Бұл жерде де 1-ге 5-ті қоссаң 6, 15-тен 6-ны азайтсаң 9. Яғни бізде Y 9-ға тең болады. Жауап сонда 4 көп па, 9 көп па? 9 көп болатын еді. 55-ші есеп. Егер шашының жағы 3А болса, шашының периметрін табыңдар. Шашының периметрі нешеге тең? 4А-ға тең. 4А-ға тең. Яғни А-ның орнына біз 3А қоямыз да. Жағы 3А деп тұр ғой. Сонда 4-ті 3-ке көбейтсек 12А болады. 12А. Б қатары тікбұрыштың ұзындығы 2А және ені 3А болса, тікбұрыштың периметрін табыңдар. Периметрді қалай табамыз тікбұрыштың? 2 шашаның ішінде А қосылған Б ғой. А қосылған Б. А-ның орнында 2А тұр, Б-ның орнында 3А тұр. Яғни 2А-ға 3А қоссаң 5А, 5А-ны 2-ге көбейтсең 10А болады. 10А. 10А көп па, 12А көп па? Егер 8-ге тең болса, әрине 12А көп, сондықтан жауап А қатары көп болатын еді. 56-ші есеп. Егер X 7-ден үлкен сандар болса, егер Y 7-ден кіші сандар болса. Қараңдар, бұл жерде осы таңбаға назар аудару керек. Егер де бұл таңба тең немесе көп деген таңба болады. Яғни X деген 7-ге тең болып қалуы мүмкін, немесе одан да үлкен сандар болуы мүмкін. Ал обычно бұл Y деген 7-ге жетпейді. Яғни 7-ге жетпейді. 6 бүтін 100-ден, например, 6 бүтін 9-пен аяқталуы мүмкін. 6 бүтір 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9 кете береді да. Яғни 7-ге тең болмайды Y 7-ге тең болмайды. Яғни алмайды. Ал бұл кезде үлкен немесе тең деген таңба кезінде 7-ні қабылдайды X. Сондықтан 7-ден бастап үлкен сандар ма, немесе 7-ге жетпейтін кіші сандар ма? Әрине, А қатары үлкен болады. 57-ші есеп. Сандардың арасындағы ең үлкен бүтін сан -4,16 мен 3,2-ның арасындағы ең үлкен бүтін сан 3 болады. -6 менен 3,9 сандар аралығында тоже 3 болады. Ең үлкен бүтін сан. Мұнда жауап С болатын еді. 58-ші есеп оңай есепті. X-ның орнына 2 қойып, Y-ның орнына 7 қоямыз. Сонда мұнда 9 болатын еді. Мұнда 2-ні 4-ге көбейтсең 8 болады. Сонда жауап А болатын еді. 59-ші есеп.
y мен x натурал сандар біз салыстыру керекпіз. X көп па, y көп па екен. Натурал сандар дегеніміз бірден басталып саналатын бүтін сандар деп айттық. 1, 2, 3 деп кете береді да. И мысалға x орнына 1 деп тұрсын. 1, y орнында 2 деп тұрсын. Мысалға 4 болатын еді да. Мысалға b қатар көп болатын еді. Ал мысалға x орнына 10 қойып, ал y орнына мысалға 5 қойсақшы, 10 болып кетеді. Екеуі тең болып кетеді. Сондықтан жауап д болатын еді да. Мысалға, себебі x пен y орнына әртүрлі сандар қойсақ, жауапта да соған байланысты өзгеріп отырады. 60-шы соңғы есеп: шашының жағын 20%-ке үлкейтті, сосын 4-тен 1 бөлігіне кемітті дейді. Осы шашының бастапқы өзгертілмеген жағы. Шашының жағын 20%-ке үлкейтті дейді. Шашының жағы x болса, 20%-ке үлкейтті дейді. 1,2-ге көбейтетін едік. Үлкейтті десек. Сосын айтады, сосын 4-тен 1 бөлігіне кемітті дейді. 4-тен 1 бөлік деген ол 100-ден 25, яғни 25% қой. 25%-ке кемітті. Сол үшін біз 0,175-ке көбейтетін едік. Сонда біз осы теңдеуді шығарамыз. 1,02-ні 12-ні 10-ға бөледі деп жазып аламыз. Көбейтілген 0,175 дегеніміз ол 4-тен 3 білеміз да. 4-тен 3. 4-тен 3. Сонда біз қысқартамыз да. Мысалға 4 пенен 12-ні қысқартамыз. 4 пен 12-ні қысқартамыз. 1 болады, мысалға, мұнда 3 болады. Сонда 10-нан 9 болатын еді. 10-нан 9 дегеніміз ол бізде 0,9 ғой. 0,9 деген 90%. Яғни басында 100% болған еді, 90% болып қалды, ең соңында 10%-ке кеміп қалды. Сонда бізде b қатары көп болады. Изначально тұрған шашының жағы көп болатын еді. Себебі шашының бастапқы өзгертілмеген жағы 100% қой, ал ең соңында біз көбейтсек, барлығын есептесек, 90% болып қалды. Яғни 10%-ке қысқарып қалды. Сондықтан жауап шашының бастапқы өзгертілмеген жағы көп болатын еді.